Армысыздар, құрметті көрермендер. Жармұхамед Тай мектеп арнасында кезекті подкастымызды түсіргелі отырмыз. Бүгін бізде қонақта мектебіміздің жас мамандары Қайсар Қазина мен Қайсар Қазиза. Қош келдіңіздер, қыздар. Жалпы кітапқа деген қызығушылықтарыңыз қай жастарыңыздан бастап алды? Аптасына, айына қанша кітап оқисыздар? Жалпы қазіргі таңда жастар көбінесе кітап оқымайды деген ой қалыптасқан. Ал сіздер бұған дәлел болып отырсыздар, иә? Кітап оқуға қызығушылық арту үшін бір лайфхактарыңызды айтып өтсеңіздер. Армысыздар, құрметті оқырмандар, кітап сүйер қауым. Енді менің кітап оқуға деген қызығушылығым бұл әрине жоғары оқу орнында студенттік шағымда басталды десем де болады. Себебі мен талай дүлдүлдердің бас қосқан шаңырағында киелі мекен Торғай даласында білім алып, сол жердегі шыққан ұлы тұлғалардың шығармаларын оқып, сол кезден бастап кітап оқуға деген қызығушылығым артты. Жалпы кітап оқымас бұрын менің ең бірінші жастарға болсын, оқып отырған оқырмандарға айтарым, қазіргі таңда көбі кітаптың ішкі мазмұнына емес, сыртқы мұқабасына қарап таңдайды. Әрине бұл кейбір адамның қызығушылығына әсер етеді, себебі менде қазіргі таңда кітаптың мұқабасына қарап, оның ішкі мазмұнына қарап, яғни сол шығармаға деген оқырманның қызығушылығын арттыруға болады. Енді қазіргі таңда мен айына кем дегенде 3-4 кітап оқып бітіруге тырысамын, себебі бәрібірде кітап оқыған мен кітап оқымаған жастардың арасындағы оның сөйлеу манерасы болсын, өзін-өзі ұстауы, оның ішінде қаншама тәрбиелік қазақтың ұлттық құндылықтары бәрін яғни бойына сіңіретін ол ең бірден-бір құрал, ол әрине кітап оқу деп айтар едім. Армысыздар, құрметті оқырман, кітап сүйер қауым. Менің кітапқа деген қызығушылығым өмірімнің ең маңызды таңдауларының бірі мамандығыма байланысты болды десем де болады. Менің таңдаған мамандығым қазақ тілі мен қазақ әдебиеті. Қазақ тілін таңдап отырып және Қазақстан жерінде, қазақ елінде өмір сүріп отырып кітап оқымау деген ол бір үлкен қателік. Бізде кітапта қаншама біз ашпаған сырлар мен құпиялар жатыр, қаншама біздің тұлғаларымыз, қаншама ақын жазушыларымыз, қаншама түбі терең тарихы мол мәдениеттеріміз, тарихымыз жатыр десек те болады. Қазіргі таңда әрине кітап оқу бұл бір жарысқа айналды десек те болады. Кейбір жастар кітапты жарыс үшін оқиды. Мен санына байланысты мен мұнша кітап оқыдым, мен мына адамнан мұнша кітап көп оқыдым деп жарыса оқиды. Ал мен оларға кеңес беремін, кітапты сүйіп оқыңыздар, түсініп оқыңыздар, біліп оқыңыздар. Мен де сол айына 3-4 кітап оқуға тырысамын, мүмкіндігінше одан көбірек оқуға тырысамын. Кітап оқыған адамның көкірегі ояу, көзі ашық. Өте керемет, қыздар. Бүгінгі мен оқыған бір кітап подкастында біздің талқылайтын кітабымыз ол Сәуле Досжанның Қасірет пен тағдыр кітабы. Жалпы бұл шығарма неден бастау алады? Қалай басталады, сол туралы? Жалпы енді біздің таңдап алған оқыған шығармаларымыздың бірі, ұсынатын кітабымыздың бірі бұл Сәуле Досжанның Қасірет пен тағдыр. Қасірет пен тағдыр шығармасына тоқталмас бұрын біздің осы 1952 жылы дүниеге келіп 20 ғасырдың ақын жазушыларының бірі Сәуле Досжанға келетін болсақ, біз әрине 18-17 ғасырлардағы шығармалары озық Дулат Исабековтың болсын, Мұхтар Мағауин, Оразақын Асқар болсын, Оралхан Бөкей болсын, олардың шығармалары өмірдің шындығын ала отырып, бұл автор өзінің көзқарасымен бейнелесе, Сәуле Досжанның шығармасында бұл өмірдің шындығын, тарихи шындықты, сол жердегі оқиғаны дәл ешқандай бүкпесіз, ешқандай бояусыз ашық семей полигонының зардабын көрсеткен шығармалардың бірі деп айтар едім. Енді Сәуле Досжанның Қасірет пен тағдыр атты шығармасы жаңа айтып өткендей 1949-1989 жылдар аралығында қазақ өлкесінде, қазақ даласында, әсіресе Семей далалық өлкесінде болып өткен 40 жылға созылған Семей ядролық қаруының салдарынан болған шынайы шығарма, өмірде болған қазақ халқының қасіретті тағдыры десек те болады. Бұл 1949 жылы басталған, 1989 жылы 40 жылға жуық созылған, соның ішінде Семей далалық өлкесінде 490-ға жуық жарылыстар болып, соның 354-і жер астында, 28-і жер үстінде және 90-ға жуығы әуеде жарылған. Сол жылдардың арасында қатпарлы енінен ғаріптен күн кешіп, өмірлерінің дал-дүлі шыққан, көздерінен жас орнына қан сорғалаған,
ауыздарынан қарғыс ақтарылған 70 мың тағдыр болған. Оның жартысы ақ күйбеңге оралып жер астына кетсе, ал жартысы өздерінің тұқымымыз құрымасын деп өлместің күнін кешкен. Бұл зобалаң кезеңдер жастың да, кәрінің де, сәбидің де тағдырын аямады. Талай жастарымыз бен сәбилеріміз қыршыннан кетті. Осы жылдар аралығында қазақ халқының қазақ даласында зобалаң кезең, қазақ даласындағы, әсіресе Семей даласының халқының басына түскен қасіретті тағдыры шынайы да бояусыз бейнеленген шығарма дер едік. Себебі көптеген ақын жазушылар айтады ғой, мен батырдың да өлгенін көрдім, атаның да, ананың да, бабаның да өлгенін көрдім, бірақ мен таудың өлгенін көрген жоқпын. Осы жердегі Семей біздің қаншама тұлғаларымыз, Абайдай, Шәкәрімдей, Мұхтардай тұлғаларымыз дүниеге келген Семей жеріндегі Дегелең тауының кешегі бұлтпен жарысқан таудың бір мезетте шөкіп, яғни жойылуын, таудың да өлетін күні туды деп қазақтың басына сондай қасіретті оқиғаның солай сипаттап кеткен. Осындай қасіретті автор жаңағы өздеріңіз айтып өттіңіздер ғой, бейнелеп келеді. Ананың бір күңіренгенін, ананың күрсінгенін, оның құрсағынан 9 ай бойы көтерген сәбиінің көз алдында шейіт болғанын баяндайды. Осы туралы тереңірек тоқталып өтсеңіздер. Әрине, бұл шығармада ең басты кейіпкер аяулым. Негізгі шығарма аяулымның басына түскен тағдыры, оның қасіреті туралы айтылады. Бұл жерде тек қана басты кейіпкер аяулым емес, аяулым арқылы қазақ халқының басына түскен қасіретті тағдыры суреттелген. Енді шығарманың бастысы негізі аяулымның балғын балалық шағынан бойжеткен кезі. Бойжеткен кезіндегі бәрімізде болатын балалық махаббат сезімдер туралы жалғанады. Бұл жерде аяулымның ең алғашқы махаббаты Миялс болады, бірақ тағдырдың жазы бойынша ол екеуі екі бөлекке кетеді. Себебі Миялс мүгедек жан болатын. Аяулым бірақ жанының тазалығы, көңілінің пәктігі сондай, Миялстың мүгедектігіне қарамай, оны шын сүйе білген адам болған. Бірақ ата-ананың қарсылығы бәрібір де екеуін бірге қоспады. Екінші, универде оқып танысқан күйеуі Әмір. Осы ол Әмірден сұңғыратты ұлды дүниеге алып келеді. Әмір ол біздің сол зардапты басына кешкен қазақ халқының тұрған жері Семей өлкесінің тумасы болады. Сөйтіп, оның екінші ұрпағы, екінші қызы осы Семейдің жарылыстың зардабын шегіп мүгедек болып дүниеге келеді. Бұл жерде шығармада ол туралы былай суреттелінеді. Екінші қызына жүкті болған аяулым, қызының осындай бір мүгедек аурумен ауырғанын біледі, бірақ оны күйеуіне айтуға қорқады. Солай ол ай күні жетіп дәрігерге барған кезде ол түс көреді. Түсінде әдемі гүлдер көп, қызғалдақтардың ортасында жүгіріп келе жатыр. Ашық аспан, ешқандай бұлтсыз көк аспан. Соңасында жүгіріп келе жатып, аяқ астындағы бір қызғалдақты жұлып алып қолына қарайды. Қандай әсем, қандай әдемі. Бір мезетте жұлып алғаны сол еді, аспан төңкеріліп, аспан бұлттанып, бір саңырау құлақ сияқты үлкен нәрсе пайда болады. Аяулымның жүрегі ұшқаны сондай, қолындағы қызғалдақты алып, оны алақанымен жауып, барынша оның басын қорғаштап, үйіне қарай жүгіреді. Отбасын іздейді, ел жұртын іздейді, бауырларын іздейді. Бірақ әп-сәтте әлем төңкеріліп, аспан басқаша күйген еді. Сөйтіп қолындағы қызғалдаққа қараса, қызғалдағының сабынан басы майысып сынып кеткен, басы күлге айналып кеткен екен. Ол сол кезде жылап, көзінен аққан жас гүлге емес, жерге емес, отқа түсіп, бу болып ұшып жатады. Осы кезде шошып оянған аяулым өзінің ішіндегі шақалақтың дүниеге келетін нәрестенің бір жарымжан болатынын сезеді. Сондай дүние есігін сол Семей полигон зардабын тартқан шақалақ дүниеге келеді. Әрине енді оның сыртқы болмысына анасының ей мейірімді адамдар, бұл баланың бұлай дүниеге келуіне кім жазықты деп зарлайды. Баланың болмысы, яғни басының бітімі денесінен екі есе үлкен және сүйектің орнына қан тамырлары көрініп тұрған, көзінде
бір жанар бар, бірақ өмірге деген, яғни өкпемен өлетін кететінін білген сәбидің бейнесі. Әрине бұл бала ұзаққа бармайды, бәрібір де дүниеге келген шақалақты анасы басында жеркенеді, тітіркенеді, менің ішімнен осындай бала дүниеге келді ме деп таңғалады, бірақ аналық мейірім оянады. 1-2 аптадан кейін яғни бала да о дүниеге кетеді. Сөйтіп аяулым осындай семей полигонының зардабын тартқан кейіпкерлердің бірі болып сипатталады. Әрине енді ол жерде тек аяулым емес, сол кезде қаншама қазақ әйелдері осындай жарымжан сәбилерді, балалар дүниеге әкеліп жатты. Сол кезде ең ашынатын дүние, ең ішін сүйетін өкінішті жағдай, ол кездегі туылған мүгедек балалардың ауруын алдын ала айтпауы, жоғары жаққа жеткізбеу. Олар жай ғана тұқым қуалау ауруы деп оларды жылы жауып қойып қойған. Осындай жағдайды басынан кешірген аяулым кейін оны өз қолына алып өзі күреседі. Талай үйдің есігін өзі қағып, осындай жарымжан балалармен өзі тілдесіп, оның бәрін жан-жаққа, бүкіл қазақ еліне таратуға тырысады. Бұл шығармада ең өкініштісі, бұл ойдан туған шығарма емес, бұл өмірден алынған шығарма. Өте өкініштісі сол, жүрекке бататыны. Жаңағы аяулым сияқты тағы да қандай күрескерлерді айта аласыздар. Бұл шығармада тек қасірет қана баяндалмайды, бұл шығармада күрескерлердің де жаңағы әрекеті, талпынысы, полигонды жабайық, жоқ қылайық деген ұрандарда жазылған, баяндалған. Тағы да қандай кейіпкерлер, күрескерлер қалай күресті? Сол туралы айтып өтсеңіздер. Шығармада енді көп қозғалатын бұл әрине адамдардың полигонның зардабынан адамдардың денсаулығының кетуі, яғни жарымжан мүгедек жандардың дүниеге келуі, бірақ оның жасырылуы болса, енді экология мәселесіне, әсіресе қазақтың тұқымын тұздай құртып бара жатқан мынау экологияны қалай алдын аламыз деген сұрақ. Ол тек белгілі бір қоғам қайраткерлеріміз, әрбір қазақтың, әрбір отбасының айналасында айтылып жатқан мәселелердің бірі болды. Осы туралы ең алғаш көтергендер ол біздегі Қаныш Сәтбаев сияқты тұлғаларымыз, Олжас Сүлейменов болды. Яғни осы полигонның жабылуына бірден бір себепкер болған ол Олжас Сүлейменовтің, яғни жасаған іс-әрекеті 1989 жылы. Бұл тек Қазақстандағы емес, бүкіл әлемдегі полигонның жабылуына бірден бір, яғни себепкер болды десек те болады. Бұл жерде басты кейіпкер аяулымның басына түскен ең қайғы қасіреттің бірі ол тек қана баласының осындай себептермен мүгедек жарымжан болып қана қоймай, оның сүйіп қосылған, жақсы көрген жары Әмірден де айырылуы. Ол күйеуі Әмір осы жақтың тумасы болғандықтан ол да осындай аурумен ауырып дүниеден өткен болатын. Солай осы аурудың кесірі екінші ұрпақтары қызына тараған болатын. Екі бірдей жанынан айырылған аяулым осындай мәселені қолға алып, бүкіл мұғалімдік жолда жүрсе де, мектепте болса да, қайда жүрсе де қасына қазақ халқын жинап, оларды жоғары жаққа жеткізіп, осыны барынша халықта ашық көрсетіп, осы семей полигонын жабуға қарсылық білдірген болатын. Және бұл семей полигонында қаншама жастарымыз қыршыннан кетті. Өз-өзіне қол жұмсау, өзінің тағдырына өзі мойынсұна алмау, көбінесе белгісіз себептермен асылып қалды, өз-өзіне қол жұмсады, өз-өздерін қабылдай алмады. Жалпы бұл шығармада мынандай дүниелер қамтылады, яғни кеңес үкіметінің құпия саясаты, халық тағдырының еленбеуі, адам өмірінің бір парақ құрлы, құнды болмауы. Автор ашынып айтады. Бұл туралы не дейсіздер? Қандай құпиялар айтылды? Халық нені білді, нені білмеді? Енді шығарманың өзінде енді халықтың жоғары, әрине бұл енді біздегі әлеуметтік саяси мәселе, кеңес идеологиясының негізінде жасалып отырғаннан кейін, біріншіден бұл семей полигоны бұл табиғи апат емес. Бұны жоғары жақтан адамның қолынан жасалған апат. Бұны жасырылуының бір себебі өзімізге белгілі ұлы дара дана тұлғалардың тұқымын тұздай құрту. Неге семей полигоны, неге басқа мекенді, басқа облысты таңдамады? Себебі семей полигонындағы ең басты ұлы тұлғаларымыз дүниеге келген, кіндік қаны тамған жер. Ең алғаш олардың енді құпия саясатының бірі, әрине олар алдын ала ескертпеді. Сынақ жүргізетін кезде, тәжірибе жасайтын кезде сол ауылдағы тұрғындарды басқа ауылға көшіріп, оларға ескертулер жасалмады. Яғни күндізгі тіршіліктің үстінде
сол жердегі жылап жатқан сәбилер болсын, еңіреніп жатқан аналар, әжелер, аталар сол жарылыстың айқын көрінісін, яғни өз көздерімен көріп, соның зардабын тартты десек те болады. Сол кеңестік саясаттың кесірінен қаншама ұлы тұлғаларымыз туып өскен осындай жерде, мүмкін ол кісілер Семей жақта жарылмаса, басқа жақта жарылса, бізді қазақтан қаншама тұлғалар, қаншама ұлы ғұламалар шығар ма еді. Бұл жерде жаңа айтып кеткендей, сол ескерусіз келіп, оларға біз мынандай жарылыс жасайын деп жатырмыз деп ешқандай ескертпей, жай ғана біз үкіметке, саясатқа пәтер салып жатырмыз деп, Семей даласының сол дегелең таулар жақтан өздеріне ескертусіз, ешқандай қоршаусыз халыққа ескертусіз үйлер тұрғыза бастаған. Тек сол ескертуі бір күн қалған кезде ғана ең жақын маңдағы ауылдарға үйлеріне барып тығылып үлгер, үйлеріне шығыңдар, қазір аспаннан бір саңырауқұлақ көтеріледі, сол кезде бәрің жерге жатып қана үлгеріңдер деп қана ескерту болды. Одан басқа ешқандай ескерту болған жоқ. Сөйтіп жарылыс болған кезде тура жарылыстың қасында отырған ауылдардың көбі сол мезетте-ақ дүниеден өтті. Олардың киімдері тұрмақ, сүйектеріне дейін күл болып шашылып жатты. Сондай бір қайғылы, қасіретті тағдыр болды. Және бұл жерде енді әлі күнге дейін соны көзбен көрген аталарының немерелері мүмкін, жиендері тірі қалғандары болуы мүмкін. Осылай тірі қалуының басты себебі ол бізде қазақ халқының өзінің ұлттық тағамдарының арқасында болды. Көбінесе олар өздерінің қымызын ішіп, өздерінің саумалын ішіп, өз денсаулықтарын солай барынша сақтауға тырысты. Және бұл жерде тағы бір айтып кететін ерекше жайт, қаншама осындай қасірет болып жатқан, қаншама қорқынышты жағдай болып жатса да, Семей халқы өзінің туған жерін тастап кетпеді. Ата мекенін не деген махаббаты, олардың сүйіспеншілігі басқаша болды. Мысалы, оларға болатын еді басқа жаққа қашып кетуге, алыс жақтарға кетіп қалуға болатын еді, бірақ олар өздерінің ата мекеніне деген адалдығы, сүйіспеншілігі, махаббаты арқасында ол кісілер туған жерінде қалды, сол жақта өсіп өніп жатыр. Қасірет пен тағдыр шығармасы оқырманға мынандай ой салады. Яғни өткен тарихты ұмытпауға, бейбіт күнді бағалауға, адам өмірінің қаншалықты құнды, денсаулығының қаншалықты құнды тұратынын жаңағы тарихымызда болған оқиға арқылы жеткізеді. Автор қорыта келе оқырмандарға не айтқысы келді? Осы жайында қорытындылап айтып берсеңіздер. Енді автордың айтқысы келгені, енді Сәуле Досжан осы бертінде 20-шы ғасырдың жазушысы болса да, бізде кешегі мысалы әртүрлі соғыстарда қазақ халқының ата бабасының сүйегі құмда шашылып жиналмай қалған саясатта да қазақ халқының жасырын келді. Яғни бізде қаншама ғасырлық тамыры терең тарихымыз ашылмаған, қазіргі мынау Семей полигонында сүйегі күл болып жатқан қазақ халқында қаншама ұрпағы жойылып бара жатыр. Яғни біздің әлі ашылмаған тарих беттеріндегі шындықты халыққа көрсету, ол саяси жағдай ол әлі күнге дейін жалғасатын. Мысалы Семей полигонының өзі қазір 40 жыл болса, ол 300 жылға дейін жалғасып, әлі Семей жағындағы тұрғындардың екінші ұрпағы, үшінші ұрпағының осындай ауыр жағдайда бастан кешіруі мүмкін екенін, қазақ халқының сондай қиын жағдайларда басынан өткізсе де, яғни осындай мықты ел болып әлі қалыптасып келе жатқан, яғни келешек ұрпаққа насихаттау деп ойлаймын. Және бұл кітап «Қасірет пен тағдыр» романымен тоқтап қалған жоқ. Бұл жерде «Үзілмеген үміт» деген екінші жалғасы да бар. Бұл жерде де яғни оқиғалар әртүрлі, қиял ғажайып болсын, бірақ өмірден шынайы алынған Семей полигоны туралы жалғасын табады. Досжанның осы «Қасірет пен тағдыр» шығармасында бұл жерде енді тек қана бір Семей халқының немесе басты кейіпкер аяулымның басына түскен қасіреті, қайғысы, мұң шері ғана емес, одан басқа да махаббат, балалық шағы, отбасына деген сүйіспеншілігі, өзінің күйеуіне деген алғашқы махаббатына, ғашығына деген сүйіспеншілігі өте жақсы, әсем жырланған, суреттелген. Бұл жерде бастапқыда сол ешкім бастапқы жарылыс кезінде барынша жасырып қалуға тырысты, бірақ осындай аяулымдай және аяулымның өзінің
жеңгесі бар, сол кісінің арқасында бар ел болып, халық болып, халықтың көзін ашып жоғары жаққа шыққаннан кейін барып ол елге таныла бастады. Содан кейін қана барып жоғары жақтан Семей халқына медицина әртүрлі больницалар, ауруханалар салына бастады. Солай ғана мүгедек жандарды өздеріне қабылдап оларға керекті ем-дом, керекті жағдайлар жасалынды. Сонда жасалынды. Соның арқасында қазір халықтың жағдайы жақсарды десек те болады. Және бір ерекше жағдай, негізі аяулым сияқты біздің батыр қыздарымыз, дана қыздарымыз ол заманда аз болған жоқ. Себебі өзінің сондай жағдайды, яғни полигонның зардабын шеккен қызының дүниеден өтіп, соның құшағына қысып жерлеуге бара жатса да, сол кезде бізде 16 желтоқсан көтерілісі болғанда қазақ жастары алаңға шығып, яғни қазақтың бостандығын, тәуелсіздігін талап еткенде, аяулым сол жерде іште жылап, зарлап тұрса да, барып сол жағдайды, қазақтың бостандығын, тәуелсіздігін, осы болып жатқан шынайылықты айтуға, яғни сол жерге үндеу жасауы. Яғни бұл шығармада өте жүйелі, оқырманды бірден өзіне қызықтыратын, ешқандай да бүкпесіз, бояусыз, шынайы суреттелген. Рахмет қыздар. Құрметті көрермендер, мен оқыған бір кітап подкастында талқыланған бүгінгі кітап Сәуле Досжанның Қасірет пен тағдыр кітабы. Өкінішке орай бұл шығарма автордың ойынан туған шығарма емес, бұл шығарма өмірден алынған шындық. Өткен тарихымызды білу біздің азаматтық борышымыз. Сондықтан сіздерге де оқуға кеңес береміз. Назарларыңызға рахмет.